Еліміздің кейбір екінші деңгейлі банктері бірнеше жыл бойы несие рәсімдеген тұтынушылардан заңсыз комиссия алып келген. Мұны білген тұрғындар сот арқылы кеткен еселерін қайтаруда. Мәселен, Ақтау қаласында арнайы заң мамандары тұтынушыларға тегін кеңес беріп жатыр. Заңгерлер келісім шарттарды қайта қарап, заңсыз комиссияны қайтару жолдарын көрсетті. Мәселен, соңғы 9 айдың ішінде осы бағытта 1164 іс қаралып, 1024 іске қатысты шешім шығарылған. Несиенің көпшілігі көлік және тұтыну тауарларын алу үшін берілген. Былтырдан бері 2 миллион теңге заңсыз комиссия өндіріліп, тұтынушыларға қайтарылды. Толығы емес, ішінара, өндірістің керек, ішінара деген сөзді. Яғни, ол деген біздің өндірістегі қаралып жатқан істердің ішінде Қазкоммерцбанк банк бар, Альфа банк бар, кез келген кредит беретін ұйымдардың барлығында осындай ішінара келісім шартты заңсыз деп танылған орын алып отыр. Заң бойынша 2016 жылдың 1 шілдесіне дейін алынған несие болу керек. Ол сосын банкке барады, заявленилерін жазады, то что несие жаңағы комиссияларын сұрайды. Олардың ода письмо жаңағы хаттарын алып, ответтерін банктен ответтерін алып, заң жүзінде соттарға жүгіне алады.